Пайғамбарымыз қандай амалдар жәннатқа кіреді деп пайғамбарымыздан сұраған адамдар. Ол хадистердің барлығында тізіп айтып беру мына уақытта мүмкін емес шығар. Бірақ сіздерге оңайлау деген, жеңілдеу деген амалдарды пайғамбардың сөзіменен оқып бергім келіп отыр. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям былай депті: "Ман лақияллаха ла юшрику бихи шай'a дахалал джанна". Имам Бухариде келеді хадис. Кімде-кім Аллаға серік қоспай Аллаға жолықса, яғни дүниеден өтсе, ол кісі жәннатқа кіреді дейді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтады: "Ман амана биллахи ва расулихи ва ақама салата ва сама рамадана ва кана хаққан аля Аллахи ан ядхулухул джанна". Кімде-кім Аллахқа және оның пайғамбарына иман келтірсе, Рамазанды тұтса, Алла тағала оны жәннатқа кіргізу өзінің мойнына міндет етеді дейді. Бухарида келеді бұл да. Пайғамбарымыз айтады: "Ман бана масджидан ябтағи бихи ваджха Аллахи буния лаху мислаху фил джанна". Кімде-кім Аллахтың жүзін деп мешіт салатын болса, жәннатта дәл сондай ғимарат оған тұрғызылады дейді. Тағы да бір хадисінде айтады пайғамбарымыз: "Ман саллал бардани ау бардайни дахалал джанна". Кімде-кім екі салқын намазды оқыса жәннатқа кіреді дейді. Қай уақытта салқын болады? Таңда салқын болады. Қай уақытта салқын болады? Кеште салқын болады. Таңғы намазбен кешкі намаздың сауабын айтып жатыр пайғамбарымыз. Әлбетте жалғыз емес, жамағатпен оқу туралы айтып жатыр. Ал қазір көп адамдар мешітке кіруден, мешітке келіп жамағатпен оқудан уақытын қимайды. Пайғамбарымыз таң намазын және кешкі намазды оқыған адамға жәннат деп отыр. "Ман ғада илал масджиди ва раха лаху ва ғада а'адда лаху назлаху минал джаннати куллама ғада ва раха". Кім таңертең және кешке жақын мешітке баратын болса, Алла тағала ол кісіге әр барған, әр қайтқан жолындай жәннатта жол дайындайды дейді. Сол үшін бұрын бабаларымыз жаяу жүретін мешітке. Көбірақ жүрейін. Сонша қанша километр жүрсем, сонша километр жәннаттан орын болады. "Ман ядмуну ли ма байна лихяйхи ва ма байна риджлайхи адмуну лахул джанна". Кімде-кім маған дейді пайғамбарымыз, екі жағы мен екі аяғының арасындағыға кепілдік берсе, мен оған жәннатты кепіл болам дейді.